Семейде шектеу шаралары күшейтілді. Алайда тұрғындар санитарлық талаптарды сақтауға асығар емес. Шығыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жарлығымен бұқаралық іс-шаралар мен ойын-сауық мекемелерінің қызметін шектеу күшінде қалады. Алайда соған қарамастан кейбір нысандар жұмысын жалғастыруда. Соның бірі Алтын Орда бильярд клубы. Бильярдные не должны работать. Ночные клубы, боулинг центры. Бильярд залдары, түнгі клубтар, боулинг және балалар ойын орталықтарының жұмысына тыйым салынды. Яғни олар да осы тізімде. Аталмыш нысандар күндіз де жабық болуы тиіс. Ал біз сағат 21:30-да әлі де істеп тұрғанын көріп отырмыз. Тіпті маска режимі де сақталмаған. Полиция түсіндірме алады. Сонан соң біз әкімшілік хаттама толтырамыз. Қоғамдық тамақтану орындары тиісті талаптарды сақтай отырып түнгі 10-ға дейін жұмыс істей алады. Яғни келушілердің саны 30 адамнан аспауы және ұжымдық іс-шаралар өткізбеуі тиіс. Шектеу шаралары алғаш енгізілгеннен бері жарты жыл өткеніне қарамастан, Биг Бен барында әлі күнге дейін бөлу жолақтары жасалмаған. Арнайы бөлі жолағы болуы керек. Бұл туралы бұрыннан айтылып келеді. Жарты жыл өтті. Талапты орындау керек. Сондықтан полицияға осы мекемеге қатысты әкімшілік хаттама толтырады. Азық-түлік дүкендері де кешкі 10-ға дейін ғана жұмыс істеуі тиіс. Сонымен бірге сатушылар барлық санитарлық ережелерді сақтауы шарт. Маскасы сатып алушыларға қызмет көрсетуге болмайды. Мұнда зарарсыздану төсеніші жоқ, маска дұрыс киілмеген. Бұлай клиенттерге қызмет көрсетуге болмайды. Антисептик қайда? Көрсетіңізші. Айтпақшы, рейдтік іс-шара кезінде көпшілік масканы қолдану және дезинфекциялық құралдарын пайдалану ережелерін жеткілікті деңгейде білмейтіндігі байқалды. Маска бар ма? Өзіңізде жеткілікті ме маска? Маска бар екен. Қалай көрсетіңізші біз? Мониторинг группаға. Сонымен қатар, моншалар, сауналар мен бассейндер кешкі сағат 9-ға дейін 30% сыйымдылықпен және алдын ала жазылу бойынша жұмыс істей алады. Мониторингтік топ осындай нысандардың қызметін тексерді. Сондай-ақ олар кәсіпкерлік субъектілері арнайы веб-сайтта жұмыс істеуге рұқсат алуы керек екенін еске салды. Каждый предприниматель ему необходимо согласно. Әрбір кәсіпкер қолданыстағы заңнамаға сәйкес infokazakhstan.kz платформасына тіркелу қажет. Кәсіпкерлерден осы талаптардың орындалуын сұрағым келеді. Себебі бұл қазір халықтың өмірі мен денсаулығы үшін өте маңызды. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының өкілдері көпшіліктің қолында рұқсат беру құжаты жоқ екенін атап өтті. Сонымен қатар көптеген адамдар әлі күнге дейін бөлмені қалай дұрыс дезинфекциялау керектігін білмейді. Бұл жауапкершіліктің жоқтығын көрсетеді дейді мониторингтік топ мүшелері. Сегодняшняя, например, проверка показала, что люди не отличаются. Мысалы, бүгінгі тексеру барысында адамдар антисептикті дезинфекциялаушы заттардан ажырата алмайтынын байқадық. Дезинфекциялаушы заттардың құрамы белгісіз. Сондықтан біз дезинфекциялаушы заттың қандай деп сұрағанда олар хлор дейді. Ал хлордың түрлері көп. Оларды пайдаланудың рұқсаты болуы керек. Яғни бұл өнімнің сертификаты қажет. Оны қалай ертеді, қандай препарат дегендей нақты атауы болуы тиіс. Кәсіпкерлер заң бұзушылықтарды түзетуге және оларды бұдан былай болдырмауға уәде берді. Мониторингтік топтар бұрын тек ескертулермен ғана шектелсе, енді құқық қорғау органдарының қызметкерлері сол жерде әкімшілік хаттамалар толтырады. Рейдтік шаралар күн сайын өткізілетін болады. Бердібек Қарымбай, Рыскүл Мадывасова, Бақытгүл Қазез, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Биыл өңір бойынша өсімдік шаруашылығы бағытындағы 75 агроқұрылым дала жұмыстарына тартылды. 15 мыңға жуық алқапқа дақылдар егілді. Бұл өткен жылғыдан 700 гектарға артық. Жергілікті аграрлық сала өкілдері биыл мал азығын мол дайындады. Дәлірек айтқанда 95 мың тонна жем шөп пен 1200 тонна дәнді дақылдар жиналды. Ал картоп пен көкөністің түсімі өткен жылмен салыстырғанда шамамен 5 мың тоннаға артық. 3200 гектар жерге картоп егілген болатын. Содан биыл жақсы өнім алынды. 54 мың тоннаның көлемінде картоп жинап алдық биыл. Бұл енді өткен жылғы деңгеймен 1,5-2 мың тоннаның көлемінде артық жиналды. 1400 гектар жерге көкөніс өнімдері егілген болатын. Бұдан 35 мың тонна
жиналды көкөніс. Бұл 2000 тоннаға өткен жылмен салыстырғанда артық. 780 гектардың көлемінде бау-бақша өнімдері егілген болатын, бұдан 1000 гектардың көлемінде жиналды. Бұл да жаман көрсеткіш емес. Биыл 1500 гектарға майлы дақылдар егілген. Осы бағыттағы 3 шаруашылық қазірдің өзінде 1000 тоннаға жуық өнім алған. Алғашқы қар түскенге дейін тағы 800 гектар аумақтан майлы дақылдар орылып алынады. Жауапты сала өкілдерінің келтіруінше, жиын терім жұмыстары тамыз айының ортасында басталған. Қолайлы ауа райы мен мемлекеттік қолдаудың арқасында жоспарлы жұмыстар уақытылы жүргізілді. Жергілікті агроқұрылымдарға биыл 600 тоннадан астам арзандатылған жанар жағармай берілді. Сонымен қатар олар 200 миллион теңгеден астам субсидия алған. Бұл мемлекеттің үлкен қолдауы, шаруашылықтар жаңағы тиісті өздерінің сұраныстары бойынша оператор белгіленген болатын, соны алып осын пайдаланды. Енді жетпеген жаңағы ресми өздері жаңағы тиісті бағаға өздерінің қаражаттары арқылы сатылып алынды. Енді шаруашылықтарға 200 миллион көлемінде жаңағы тиесілі өз норматив бойынша берілетін субсидия бар. Жаңағы минералды таныстырылғаны бойынша, гербисті алған бойынша кейбір тұқымдарға, жаңағы эйтал тұқымдар, жалпы бірінші, екінші, үшінші репродукциялық тұқымдар сатқан, соны алған шаруашылықтар жаңағы алатын субсидияларын алды қазіргі уақыттарда. 200 миллион теңгенің көлемінде кейбір шаруашылықтар бар, енді олар да осы жылдың аяғына дейін өздерінің қажетті субсидиясын алады. Семей өңірінің диқандары осылайша тағы бір егін маусымын ойдағыдай аяқтады. Бұл береке бірлік пен еселі еңбектің жемісі дейді мамандар. Жиын терімді аяқтаған шаруалар қазірдің өзінде көктемгі егін жұмыстарына қамдануды бастап кетті. Бердібек Қарымбай, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Силикатты кентіндегі мына екі қабатты тұрғын үйлердің іргетасы өткен ғасырдың 62-ші жылдары қаланған. Бұл үйлер жылу жүйесіне қосылмағандықтан 58 жылдан бері жергілікті халық пеш арқылы баспаналарын жылытуға мәжбүр болған. Жергілікті тұрғындардың қуанышына орай бұл мәселе шешімін тапты. Биыл кенттегі 7 тұрғын үй жылу жүйесіне қосылды. Бұл үйлер қалалық тұрғын үй қорындағы көне нысандардың бірі. Бастапқыда мұнда орталықтандырылған жылу қарастырылмаған. Әр қыста пәтер иелері үйлерін жылыту үшін көмір сатып алатын. Мұржаларын тазалап, пештерінің дұрыстығына көз жеткізіп отыратын. Өткен жылдан бастап жағдай өзгере бастады. Жылу коммунэнерго кәсіпорнының басшылығы Силикат кентінің екі қабатты үйлерін жылу көзіне және қалалық жылу желісіне қосу туралы шешім қабылдады. Алғашқы 9 үй оған 2019 жылы қосылды. Поселок Силикатный был. Силикат кенті мен қазандығына толығымен қосылды. Сол жылы біз екі қабатты үйлердің бір бөлігін жылу желілеріне қайта қостық. Бұрын бұл үйлер тек пәтер ішіндегі пешпен жылынатын. Биыл біз қалған 10 үйді жылу желілеріне қайта қостық. Бүгінгі таңда бұл үйлер бұған дейін ешқашан болмаған жылытумен қамтамасыз етіліп отыр. Адамдар риза және қазіргі уақытта жылуды пайдаланады. Силикат кентіндегі екі қабатты үйлердің тұрғындары орталықтандырылған жылу көзіне қосылуды 50 жылдан астам уақыт бойы армандаған. Көбісі көмір сатып алудан және денсаулықтары мен баспаналары үшін үнемі алаңдаудан шаршағандықтарын айтады. Сондықтан олар пәтерлерінің жылумен қамтамасыз етілетіндігі туралы хабарды қуанышпен қабылдаған. Көмір тасып, от жағу біз сияқты адамдарға қиын ғой. Мен екінші этажда тұрамын, өте қиын маған тасу. Көмірді бәрінен ризамыз, мына әкімшілікке, мына жылу энергиясына көптен көп рахмет. Осы жылуды құрып берді, үйіміз жылы, ризамыз. Ребята молодцы, организовали. Балалар жұмысты жақсы ұйымдастырды. Күн сайын таңертеңнен кешке дейін жұмыс істейді. Биыл бізге жылу 5 күні берілді. Үйіміз жылы, жақсы болды. Айта кетерлігі, жылу мен ыстық су қызметтеріне ақы төлеу тұрғындарды алаңдатпайды. Олардың айтуынша, көмір сатып алу және жеткізу шығындары, сондай-ақ пешпен жылыту көптеген қолайсыздықтар тудырды. Енді тұрғындар олардың барлығы артта қалып, орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылғандықтарына риза. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Бір қарағанда қарапайым орындық болып көрінгенімен, бұл бірнеше функцияларды орындай алады. Кез келген қала тұрғыны мұнда телефонын қуаттап, уақытты көруіне болады. Күн көзінен қуат алатын орындық түнде жанып тұрады. Сондай-ақ ақсыз вайфаймен жабдықталған. Семейліктер заманауи қондырғыны өткен аптадан бастап қолдануда. Белгілі болғандай, мұндай орындық қалада әзірге біреу ғана. Егер қажет болса, болашақта олардың саны артады. Скамейку установили наш один предприниматель в качестве пилота. Орындықты кәсіпкер азамат пилоттық жоба ретінде орнатып тұрғындарға ұсынды. Қалалықтардың көңілінен шыға ма, ол жағы әлі белгісіз.
Жалпы мындай орындықтар қалаға қажет пе? Алдымен соны анықтап алуымыз қажет. Тұрғындар ұсыныстарын әлеуметтік желілер арқылы білдіре алады. Оның қаншалықты маңызды болатын уақыт көрсетеді. Егер қала тұрғындарының көңілінен шықса, келер жылы тағы 5 орындық сатып алынады деп жоспарлануда. Бірақ бұл жолы әкімшілік есебінен қаржыландырылмақ. Оларды қоғамдық орындар мен барлық қолжетімді жерлерге орнату көзделген. Сондай-ақ орындық ашық түстермен қайта боялмақ. Жалпы семейліктер заманауи қондырғы туралы оң пікірде. Қолайлы негізі, жақсы. Жақсы бастама. Қуат көзін барынша өшірмеуге тырысамын. Мен өзім жеке жас адам ретінде, өйткені қазір телефонсыз жұмыс бітпейді, телефонсыз іс бітпейді. Сондықтан енді тіпті мүмкін болмай жатқан жағдайда шынымен де өте қолайлы. Енді бұл кішкентай болса түкке тұрмайтын нәрсе секілді біреуге. Бірақ та мен айтам, бұның өзіндік орны бар. Қазіргі заман ағымына сай өзіндік орны бар. Оның өзіндік қажеттілігі бар. Енді біреулер керек қылмауы мүмкін. Бірақ ол міндетті түрде адам қысылған кезде, немесе бір өзіне қажет жағдайда бұны пайдаланады бұл орындықтарды. Сондықтан мен ойлаймын, бұны күтіп ұстау керек. Семейдегі орталық алаңның күтімі мердігер ұйымға жүктелген. Орындықтың сақталуында солар қадағалайды. Аталмыш аумақ бейнебақылау камераларымен қамтылған. Сол себепті мұнда құқық бұзу фактілеріне жол берілмейді. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазиес, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Автобус жедел алдын алу іс-шарасы қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан жасалатын ереже бұзушылықтарды анықтап, жол қозғалысы мен жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Жол сақшылары жүргізушілердің куәліктері мен көліктің техникалық жағдайын жіті тексеруде. Сонымен қатар қоғамдық көліктердің қатысуымен болатын оқыс жағдайлардың алдын алу және заң бұзушылықты болдырмау бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жол сақшыларының атап өткеніндей, жүргізушілер арасында жол ережесіне салғырттық танытатындар жоқ емес. Есть факты нарушения, есть нарушения. Ереже бұзу фактілері бар. Кейбір жүргізушілер қауіпсіздік белдігін тақпайды. Сонымен қатар рөлде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесіп, темекі шегетіндер де кездеседі. Адам тасымалымен айналысатын көлік жүргізушілерінің заң аясында қызмет көрсетуі қатаң қадағаланады. Бүгінгі күні 30 ереже бұзушылық анықталды. Автобус жүргізушілерінің жол қозғалысы ережелерін сақтауын қадағалау мақсатында қаламызда бірнеше мобильді топ жасақталған. Олар қазіргі эпид ахуалға байланысты жүргізушілердің маска тағуы және өзге де санитарлық талаптардың сақталуын ерекше бақылауға алған. Ал бекітілген заң талаптарын бұзғандарға қатысты әкімшілік хаттама толтырылады. Тұрғындар тарапынан кейін кезде мына қоғамдық көлік жүргізушілері қауіпсіздік белгілерін тақпайды, ұялы телефонды пайдаланады көлік жүргізіп келе жатқан кезде, содан кейін аялдамаға тоқтаған кезде жолда жүру ережесіне сай тоқтамайды сияқты шағымдар түсіп жатады. Жолда жүру ережелерін бұзған жағдайлары болса, сол жерде видео или аудио фиксация жасап, содан кейін соңғы аялдамаға келген кезде жаңағы жүргізушілердің үстінен әкімшілік құқық бұзу кодексі бойынша айыппұл салады. Жолаушы тасымалдау зор жауапкершілікті талап ететін қызмет. Сондықтан қоғамдық көлік жүргізушілері жұмыс барысында адамдардың қауіпсіздігін естен шығармауы тиіс дейді жол сақшылары. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Республикалық Абай музейі 1940 жылы ақынның туғанына 95 жыл толуына орай ашылған Қазақстан тарихындағы тұңғыш әдеби мемориалды мұражай саналады. Құрылғанына 80 жыл толуы қарсаңында және ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай мекеме ғимараты қайта жаңғыртудан өтті. Шаһар басшысы Ермак Сәлімов пен зиялы қауым өкілдері алғашқылар қатарында көрме залдарын аралап көріп, құнды жәдігерлер мен заманауи үлгіде жабдықталған әр мультимедиалық залдың жұмысымен танысты. Музей халыққа жақын болу керек. Ғылымның тілімен айтсақ, оны социализация деп атайды. Сонда ол қалай? Сонымен бірге қатар қазіргі жаңа технология деген бар. Оның өзі мысалға міне біз осы тұрған кезде әдемі әуен ойнап тұр. Бұл дыбыс дейді. Немесе жақсы жарық түсіп тұр. Осының барлығы бірге үндес болу керек. Музей тану ғылымында музей фәлсафасы деген ұғым бар. Музей не береді дегенде, яғни музей өмір мен өнерді үндестіреді, ұштастырады деген сөз. Сонымен бірге тек қана ескімен қалмай, тек қана жаңамен кетпей, оларды үндестіру шеберлігі
ол осы мына музей қызметкерлерінің қолынан келетін іс. Музейдегі барлық залға мультимедиялық экрандар қойылған. Сол арқылы музейге келуші өзіне қажетті ақпаратты алуға мүмкіндігі бар. Әр адам экспонаттарды көріп қана қоймай, заманауи құрал-жабдықтардың көмегімен абай өмір сүрген заманның рухын сезініп, ұлттық аспаптардың үнін тыңдай алады. Тағы бір жаңашылдық рухани мекемеде аудио-гид жүйесі іске қосылған. Музейде атқарылған игі жұмыстардың барлығы музейтанудың халықаралық методологиясы негізінде жасалған. Шаһар басшысы бастаған зиялы қауымға жыл мезгілдері, дала әуендері, ақынның балалық шағы қалыптасуы, ақынның шығармашылығы, Абайдың поэзиялық мектебі, отбасы қара сөздер және өзге де экспозициялар таныстырылды. Әсіресе өсиет бата беретін орын қонақтарды ерекше таң қалдырды. Мұражайдың кереметтігі осының бары бүкіл әлем тани алатындай, кез келген ұлттың тілінде айта алатындай, жеткізе алатындай әлемдік тұлға ретін көрсететін үлкен мұражайға айналды. Мінекі осы мұражайдың ерекшелігімен біз қазір қуанып отырмыз. Халықаралық деңгейдегі 150 жылдық той болса, 175 жылдықтағы той әлемдік деңгейдегі мұражай болып қалды. Музей басшылығының айтуынша, әдеби мемориалдық мұражайды ғылыми танымдық орталыққа айналдыру басты мақсат. Бұл бағытта ауқымды жұмыстар көзделіп отыр. Қазірдің өзінде 3 тілде Жидебай жайында кітап дайындалуда. Алдағы уақытта музей қорының негізінде қазақстандық ғалымдардың қатысуымен абайтану мәселелері 100 томдық кітабын шығару жоспарда бар. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Семей телеарнасы белгілі әнші сазгер Тұрсынғазы Рахимовқа ескерткіш орнату туралы мәселе көтерген болатын. Ол қоғамда үлкен қолдау тауып, қала әкімшілігінде арнайы жиын өтуге себеп болды. Қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаевтың атап өткеніндей, бұған дейін арнайы жұмыс тобы құрылып, бастамашыл топ ұсынған ескерткіш мүсінді қоятын орын қарастырылған. Нәтижесінде көркемдік талапқа сай жаңа ескерткіш жасалып, ол сазгер ұзақ жылдар бойы қызмет еткен Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық колледж аумағындағы алаңға орнату жөнінде шешім қабылданды. Ескерткіш келер жылы сазгердің туғанына 70 жыл толуы қарсаңында ресми түрде ашылатын болды. Мұнымен қоса мәдениет қайраткерінің мерейтойына орай Семейде көптеген шаралар өткізу жоспарланып отыр. Тұрсынғазы Рахимовтың атын әйгілеу мақсатында бір талай іс-шаралар өткізу жоспарланып отыр. Ұсыныс тілектеріңіз әлі де қабылданады, құрметті әріптестер. Соның ішінде ән фестивалін өткізсек, одан кейін мына Тұрсынғазы Рахимовқа былтыр көше берілген болатын. Ол көшенің абаттандырылу мәселесі, өзінің тұрған үйінде тақта орнатсақ, өзінің дүниеден өткен күніне байланысты бір еске алу шарасын өткізсек, және де жалпы жыл көлемінде іс-шаралар өткізейік пе деген жоспар бар. Ерекше атап өтерлігі, келер жылы сазгердің мерейтойына орай ескерткіші жаңадан жасалатын болды. Ал әншінің досы Адай Азаматовтың бастамасымен соғылған мүсін сазгердің туған жеріне қойылмақ. Қалада орнатылатын ескерткіш, ол қоладан жасалған ескерткіш болу керек, ал кез келген ескерткішті орнату, жасаудың өзінің арнайы процедурасы бар. Ол ең алдымен конкурс жарияланады, жаңағы эскизі қаралады, конкурстық комиссия, оның шешімі қабылданып, бір жоба арнайы таңдалып алынғаннан кейін, оның сметасы жаңағы қаражаты, құны қаншалықты болатын анықталады, және сол сметаға байланысты мәдени және тілдерді дамыту бөлімі бюджеттік өтінім береміз, қаражат бөлінгеннен кейін жаңағы дайындау жұмыстары жүргізіледі. Бас қосуға қатысушылар қаламыздан өнер аллеясын ашу жөнінде ұсыныс білдірді. Онда Семейден шыққан әр сала майталмандарының ескерткіштерін қою қажет екені айтылды. Жыл сайын жергілікті өнер майталмандарын ұлықтап, еске алу шарасын өткізу ұсынылды. Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов бүгінгі жиын Тұрсынғазы Рахимовтың мерейтойына дайындықтың басы екенін атап өтті. Осыған байланысты шаһар басшысы дербес бөлім басшыларына бір қатар тапсырма жүктеді. Саясат бөлімі Тұрсынғазы Рахимовқа арнап деректі фильм әзірлесін. Композитордың өмірі мен шығармашылығын жаңа жақты насихаттауды қолға алсын, өнер әлиесінің жобасын әзірлесін. Амандай. Посмотришь там все, читай, как делать. Опытом бар, начальники не дал андарда касаватасу. Значит так, поэтому должен быть хороший там у тебя проект. Уже ты бүгінгі жинал топ, и он дал тур комитетіне есть. Сазгердің мерейтойы қарсаңында музыкалық колледж қабырғасынан ән сыныбын ашу жоспарланып отыр. Сонымен қатар оның ән мұрасы насихатталып, тұңғыш рет халықаралық деңгейдегі байқау ұйымдастырылмақ.
жұртшылықтын жүрегінен орын алған қайраткерге мерейтойы қарсаңында лайықты құрмет көрсетілмек. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.